Жамбылда білім беру ошақтарында студенттер онлайн түрде емтихан тапсыруда. Бұған дейін білімгерлер оқу жылын қашықтан оқып аяқтаған еді. Мұның бәрі елімізде кең жайылған коронавирус инфекциясының таралуын алдын алу мақсатында ұйымдастырылды. Енді студенттер аралық және қорытынды аттестацияны онлайн режимде тапсырып, ал дипломдық жұмысты Zoom платформасы арқылы қорғап жатыр. Бүгін Жамбыл политехникалық жоғары колледжінде емтихан қалай өтті? Білімгерлер үшін мұндай сынақ түрі қиынға соқпады ма? Толығырақ әріптесім Санат Аралбек айтады. Биылғы жыл білімгерлер үшін оңай соқпаған рас, өйткені бір сәтте қашықтықтан оқуға көшудің кемшін тұстары көп болды. Мұны мамандар да мойындайды. Десе де оқушылар мен студенттер себеп іздеп салғырттыққа салынбады. Оқу жылын барынша жақсы бағаға аяқтауға тырысты. Ал Жамбыл политехникалық жоғары колледжінің студенті Ақерке Сыздықова болса, онлайн оқудың қиын болмағандығын айтады. Себеп олар қашықтан оқудың қыр-сырын бұған дейін де меңгеріп келген. 2016 оқу жылынан бастап оқу барысында колледжімізде де тест орталығын өзіміздің білімімізді шыңдап келген болатын. Сондықтан бізге бұл қашықтықтан оқу бағдарламасы ешқандай бір қиындық туғызып жатқан жоқ. Бүгінгі қорытынды аттестациялауды Zoom қосымшасы арқылы қорғамақпын. Менің енді болашақтағы мақсатым жоғары оқу орнына қашықтықтан оқыту жүйесі бойынша тапсырып, және Energy Тараз кәсіпорнына жұмысқа орналасамын деп жоспарлап отырмын. Колледжде екі мамандық бойынша қорытынды аттестаттау кешендік емтихан түрінде өткізілсе, тек есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыздандыру мамандығы бойынша ғана дипломдық жоба Zoom платформасы арқылы қашықтықтан қорғалды. Электрондық оқу құралдарын және қашықтан оқыту жаңағы үлгілерін барлығын осы жерде студенттер көрсетіп жатыр. Қазіргі уақытта уже төртінші студентіміз жауап беріп жатыр. Жағдай қанағаттанарлық. Айта кетейік, биыл аталған білім ордасынан 600-ден астам студент қанат қақпақ, ал колледж түлектері Қазфосфат, Тараз Энерго орталығы, Энерджи Тараз, Мұңарал Тас компаниясы сынды тағы да басқа облыс аумағындағы ірі кәсіпорындарға жұмысқа орналасуға ниет білдіріп отыр. Санат Аралбек, Айша Жақсыберген, Шыңғысхан Кеңесхан, Азат Байтемір, JetJet News.